Хабар халықаралық ынтымақтастыққа ерекше мән беріп келеді. Жуырда агенттік төрағасы Алан Әжібаев Сеулде KBS телерадиокорпорациясымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. 12 телеарна мен 7 радиостанциядан тұратын кореялық агенттікте 5000-нан астам маман қызмет атқарады. Хабар және KBS арасындағы стратегиялық әріптестік осыдан 4 жыл бұрын Азия тынық мұхит аймақ елдерінің хабар таратуыдағы шеңберінде басталған болатын. Екеуара құжатқа қол қойылғалы жан жақты байланыстан нығая түсті. Осылайша Алан Әжібаев өзінің оңтүстік кореялық әріптесі Ян Цин Донмен контент бөлісу, хабар агенттігінің теле өнімдерін оңтүстік шығыс Азия елдеріне ұсыну, сондай-ақ ортақ өндіріс пен тәжірибе алмасу туралы әңгімелесті. Хабар агенттігі Азия тынық мұхиттығы аймағы елдерінің хабар тарату одағына толық қанды мүшелік етеді. Сонымен қатар әкімшілік кеңесінің құрамына да кіреді. Меморандум Қазақстан мен оңтүстік Корея телеарналары арасындағы байланысты нығайтады. Мұндағы біздің көздегеніміз отандық контентті оңтүстік шығыс Азия елдері телекөрермендерінің назарына ұсыну.